дегендей. Е, Алла. Ал, Әмірем Ой, әділ, бәрекелді. Әміре деген есімінің алғашқы әрпіне. Әділетті болсын. Әдепті. Әдепті болсын. Иә. Әзиз азамат. Әдемі болсын. Иә. Красавчик. Халыққа әрқашанда сөз ететін әмірлі болсын. Нағашы атасы. Ал, М Құдеке. әрпіне бастаймыз. Ми бастаймыз. Жоқ, біз мейірімді, үлкен жігіт болсын. Мақсатына жетсін. Мақсатына жететін азамат. Аумин. Мансапты болсын. Иә, мансапты үлкен азамат болсын. Аумин. Тағы мынандай, тағы мынандай. Мақтаныш. Мақтанышымыз. Иә, мақтанышымыз болсын. Құдағи, құдағи. Ізетті болсын. Неге ма әрпіне? Ізетті болсын. Ізетті жігіт болсын. Иә. О, Ілтипатты О. болсын. О, не деген сөздер мынау? Іргелі ел болсын бір ел. Іргелі Елдің ел азаматы. қауым болсын. О, мә, не деген сөздер? Өркен. Күлекең, Күлекең. Апасы. Күлекең. Апасы. Күлекеңге. Ал, апасы. Иә, бізді малындыратын нағыз ер азамат О. болсын. Аумин. Ой, бәрекелді. Елінің қалаулысы болсын. Иә. Ұзақ өмірлік, күші қайратты, мықты, халқымыздың мықты азаматы болсын. Рахымды болсын. Иә, ризықты азамат болсын. Аумин. Өмір жасы өте ұзақ болсын. Әмин. Мәңгі, Мәңгі болғанда. мәңгі деген Рахымды өмірі болсын. мәңгі болсын. Апасы сияқты еңбекқор болсын деп. Әні. Иә, тура өзім сияқты еңбекқор менің балам болсын. Ер азамат жігіт болсын десек. Халқымыздың баласы болсын. Ризығы мол болсын. Иә, ризығы мол. Мынау біздің үміт артып отырмыз ғой енді. Үмітімізді ақтайтын беделді ер азамат болсын. Ореке, Ореке, өзіңіз. Еге майындыға не, сен қиындатып жібердің ғой. Ер азамат болсын. Нағыз, нағыз ер болсын. Еріне. Ер мінезді, ер мінезді болсын. Баламыз Әмин. Ер мінезді болсын. Ер мінезді болсын. Әмин. Өзімше, мұрын жағы мынау алман кемесіне түсіп, құлағым жай отырсам, мынау дубляж мына жерге. О, Айналайын. құтты болсын. Әміренің мен де нағашы атасы сияқты болуы мүмкін. Балам сәу жігіт бола берсін. Суреттесем, шешпеймін. Сценарийді айтып тұрады ғой. А, құдағи. Құдай келіңіз. Әмин, ем қайда? Келіңіз, құдағи. Мінекей, сізге необычный осындай. Ана тек шампан емес, былай осылай. Любой жаққа киіп Пальто, да? Ал енді мынау таза итальянский, андай не емес, люкс мүкс емес, таза итальянский, Франциядан. Қалем балям, да? Иә. Алдырдым. Өткенде осындай мынау ана тойға көп барады ғой, 5 жерге спокойно киіп бара берсін. Менің костюміме подсвет екен. Саяқтан біліп қояды. Иә. Күшті, әдемі. Иә, осымен келіп бара береді. Прям размері. Мына немереңіздің көрімдігі. Тойларына қайтсын. Нұреке, Нұреке. Тойларына қайтсын. Енді саған мынау граф бар, көрдің ба? Мә, күшті ою күрес екен. Анандай шапандар кимейді ғой. Иә. Эксклюзивный. Дежурный шапан болып кетпесін деп, эксклюзив осындай, мінекей. Отаның светі Ертең өзі. сен тауға үйретіп. Ой, ертең тауға кетіп барамын. Рахмет. Спокойно сен шыға алып. Рахмет. Кішкене шешпей қалатынына суретке түсеміз. Да? Аха. Келе тұра берсін. Мен Өркен сайын. Мен Өркен сайын. А, Ореке. Бір ретін айтсақ, а? Бұл Өркен сайын мен үшін өте жақын адам. Иә. Келін болып түскен кезінен бастап қасымда, қайным. Мынау қандай еді, өзіңнің фирмаң емес пе? Иә, бұл Қасым. Бренд Қасым. Арқасын көрсетіңізші. Арқасын көрсетіңіз. Ою бар екен мұның. Спокойно киіп жүреді неге? Барлығына осылай сыйлатып қой неге? Таза сіздің суретіңіз екен. Қайныңыздың размерін біледі екенсіз. Қасым деп. Қасым деген андай артық несі жоқ та, Иә, спокойно. дұрыс, әдемі екен. Күшті, күшті, құтты болсын. Иә. А, Ал енді тұрмысқа да. ө, Неге мынау Вау. бұл тұрмыстың өзіне өте қатты ұнайтын шапан. Аха. Бұны ұялмай любой жаққа кете береді. Ө. Әдемі алып қойып жай. Абысыным, бақытты бол.